Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге болатын пайдалы кеңестер бір арнасы. Достар, қазіргі таңда бүйрек ауруы көп тарап жатыр, соның себептері, басты белгілерін сіздерге атап өтсем деп отырмын. Бүйрек адам ағзасындағы ең маңызды мүшенің бірі болып саналады. Әсіресе әйелдер қауымы үшін маңыздылығы өте күшті. Себебі әйел адамның денсаулығы, сұлулығы мен сымбаттылығының басты кепілі болып табылады. Сондықтан да бүйрек жұмысының нашарлауы, оның әлсіздігі әйел ағзасындағы түрлі дерттерден хабар беріп отырады. Осыған байланысты аурудың алдын алуға мүмкіншілік өте көп. Назарларыңызға аурудың 6 белгісін ұсынғым келіп отыр. Ең алдымен менің пайдалы кеңестерім ұнап отырған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды сұраймын. Бұл мен үшін өте маңызды. Достар, сіздерге аурудың 6 белгісін атап өтейін. Бірінші белгісі: бүйрек әлсіздігінен бет, аяқ, қол, көздің айналасы ісіп кетеді. Бүйрек ағзадағы суды реттейтіндіктен, оның жұмысы бұзылса, қан айналымы нашарлайды. Мұны ретке келтірудің оңай шешімі ұйқы. Алдында суды аз мөлшерде ішіп, белге арналған жаттығу жасау. Екінші әдісі: әйелдердің тез тоңуы себебі бұл бүйрек әлсіздігінен болады. Мұндай құбылысты жеңу үшін тамақтану рационаны қадағалап, қой еті, сиыр еті, ащы бұрыш, пияз, зімбір секілді азықтарды көбірек пайдаланғаны дұрыс. Үшінші әдісімізді айта кетейін. Бұл бүйрек әлсіздігі әйелдің жыныстық қарым-қатынасқа қызығушылығын төмендететіндей, себепсіз ашуланып, климакс тым ерте басталуына әсер етеді екен. Сонымен қатар, бүйрегі әлсіз адамдар тез қартаяды екен. Ал мұның алдын алу үшін түрлі емді шараларды пайдаланып, жеңіл жаттығу түрлерін жасап, күнделікті өзіне қарап жүргені дұрыс болып есептеледі. Төртінші белгісі: бастың ауруы, ұйқының бұзылуы, мидың шаршауы, ойдың үнемі басқа жаққа бөлініп кетуінде бүйрек әлсіздігінен болады. Ағзадағы мұндай өзгерістерді жеңу үшін қаздың етін, саңырауқұлақ, жүзімді үнемі пайдаланып тұру керек екен. Бесінші белгіміз: бүйрек әлсіздігінен әйелдердің ішкі секреция жүйесі әлсіреп, бүйрек үсті безінен адреналин бөлінуі азайып, денедегі зат алмасу процесі бұзылады. Ол артық май жиналуына себеп болады. Оған қарсы тұру үшін алақанды бір-біріне ысқалап, жылы күйде бүйрекке басу. Мұны күніне бірнеше рет қайталаған дұрыс. Сонымен қоса қаз, қоян, балық еті секілді азықтарды көп тұтынған дұрыс. Алтыншы белгісі: бүйрек әлсіздігінен қан қысымы артады. Мұндай белгілер байқалысымен аурудың алдын алып, дәрігерге көрініп, емдік шаралар қолданбаса, бүйрек істен шығып, өмірге қауіп төндіруі мүмкін. Өз денсаулығыңыз өзіңіздің қолыңызда. Достар, менің пайдалы кеңестерім ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, өз ойларыңызды жазыңыздар. Сіздермен бірге болған пайдалы кеңестер бір арнасы.